Сәлеметсіздер ме? Сіздермен бірге қысқа нұсқа каналы. Бүгін мен сіздерге шынайы оқиғаға негізделіп түсірілген 2011 жылы жарық көрген «Серфер души» деп аталатын фильмді айтып беремін. Чего-то не хватает, да? 2003 жыл 13 жастағы Веттони Хэмилтон бала күннен бастап атақты серфингист болуды армандайды. Ол серфингистер отбасында дүниеге келген, кішкентай кезінен бастап ағаларымен және ата-анасымен жарысып жүреді. Гавайяның Кауай қаласында жарыс өтіп жатыр. Бұл жарысқа Веттони өзінің ең жақын құрбысы Аланамен бірге қатысуда. Қара киімдегі спортшы жеңуге бел буған және де өзінің трюгін күшті орындап шығады. Веттони әкесіне қыздың оның толқынын ұрлап алғанын айтып шағымдануда. Әкесі оған келесі раундта қалай толқынды басқару керек екенін түсіндіреді. Жарыстың соңғы кезеңінде Веттони қызға ешқандай мүмкіндік бермей жарысты жеңіп шығады. Осы спорттың легендасы қыздың бұл бағытта өте үлкен жеңістерге жететінін айтады. Қыздың басты қарсыласы Малиня Бьорч екінші орын алғанына қатты ашуланады. Жеңістерін тойлап болған соң қыздар аймақтық жарысқа киім қарауға барады. Оларды көріп қалған Малиня Бьорч қасына келіп, аймақтық жарыста оларды жаншып өтетінін айтады. Ертеңіне таңда Алананың әкесі қыздарды және ұлы Байронды алып, өте күшті толқындары бар жағажайға келеді. Төртеуі жағадан біраз алыстап кетіп, үлкен толқындармен жарысады. Жастар өмірлерінің қандай керемет екенін талқылап отырады. Осы сәтте судан бір акула шығып Веттонидің қолынан суға тартып әкетеді. Қуанышқа орай Веттони аман қалады. Серфингистер жағаға қарай жүзе бастайды. Веттони зорға демалып келе жатады. Оның қолы иығынан төмен қарай акулаға жем болған еді. Қыз Құдайдан жағаға жетуге дейін көмектесуін сұрауда. Байрон машинаға жүгіріп келіп, бірден жедел жәрдемге қоңырау шалады. Олар жағаға жетеді. Холт қыздың қолындағы қанды тоқтату үшін жіппен байлап қояды. Жағдай қыздың анасына хабарланады. Веттониді тақтайға жатқызып, машинаға салып, ауруханаға алып кетіп бара жатады. Олардың алдынан жедел жәрдем көлігі шығып, қызды алып кетеді. Қызды бірден операция жасауға алып кетеді. Веттони толқындардың арасынан жарыққа жақындай бергенде дәрігерлер оны құтқарып қалады. Отбасы мүшелері Веттонидің оянуын күтуде. Қыз ояна сала қолын ұстап көрмекші болады, бірақ ол жоқ еді. Веттони ауырып жатыр, су ішкім келеді деп сыбырлайды. Әкесі қызының қолын ұстап жылауда. Веттони одан жыламауын өтінеді. Қызды көруге Холт та келеді. Холттың арқасында қыз аман қалған болатын. Бірақ Алана келмейді. Әкесі оның әлі өзіне келе алмай жүргенін айтады. Хирург келіп қызға қолының орнының біраз уақыт ауыратынын ашып айтады. Сонымен қатар ол қызға көптеген нәрсеге жаңадан бейімделуін керек дейді. Тіпті осындай жағдайда бола тұра Веттони суға қайта оралуды армандайды. Түнде құрбылар бірдей түс көріп шошып оянады. Ақыр соңында Алана да құрбысын көруге келеді. Ол Веттониді көре сала жылап жібереді. Үйге қайтып бара жатқан жолда Веттони анасына қолындағы таңғышты шешкеннен бірден суға қайта оралатынын айтады. Үйдің алдында қызды бір топ журналистер күтіп тұрған еді. Қыз олардан қашып артқы есікпен үйге кіреді. Енді Веттониға барлығын жаңадан үйренуге тура келеді. Ол тіпті қызанақты да кесе алмайды. Үстел басында әкесі Веттониға бір реттік интервью үшін оған жасанды қол берілетінін айтады. Ағасы Нуа дұға жасау барысында қарындасының қолынан ұстай алмағандығы үшін көңіл күйі түсіп кетеді. Веттони өзінің жаңа қолын асыға күтуде. Оның жағдайында тіпті киіну да қиындыққа соғады. Көшеде адамдар оған таңғала қарайды, ал кішкентай балалар болса қолдарымен нұсқап көрсетеді. Веттонидің қолындағы таңғышты шешетін уақыт келді. Қыз алғаш рет қолының қалған бөлігін көруде. Веттони зорға дегенде көз жасын ұстап тұрады. Ол Құдайдың әрі қарай ол үшін не дайындап қойғанын түсінбейді. Дәл бүгін Веттони суға қайта ораламын деп шешеді. Алайда қыз тақтайға да жөндеп тұра алмайды. Бірақ қыз берілетін емес. Ақыр соңында ол еңбегінің арқасында нәтижеге жетеді. Барлық отбасы Веттониден кем қуанбайды, ал қыз болса міндетті түрде аймақтық жарысқа қатысатынын хабарлайды. Тұрғындар алғыс айту күнін тойлауда. Том барлығынан бұрын осы күнді қызымен бірге тойлауға мүмкіндік бергені үшін Құдайға алғыс білдіреді. Қызға ақыр соңында жасанды қолын алып келеді. Қыз оны таға салысымен бірден суда тексермек болады. Бірақ дәрігерлер оған бір қолы түгелдей жоқ болғандықтан жасанды қолдың ауыр салмақты көтере алмайтындығын айтады.
Көңіл күйі түсіп кеткен Беттани жасанды қолды шешіп тастайды. Беттани енді оны ешкім жақсы көрмейтіндігін, сонымен қатар оған ешқандай жігіт қарамайтындығын айтады. Қызының әдемілігіне сендіру үшін анасы оған әлем бойынша әйел сұлулығының символы болып есептелінетін Венера Милоскийдің суретін көрсетеді, ал оның екі қолы да жоқ болатын. Беттани жарысқа дайындық жүргізуде. Аймақтық жарыстар басталады. Беттани қатты уайымдаса да бас тарту үшін кеш болатын, өйткені адамдардың барлығы оның қатысатындығы туралы естиді. Төрешілер Беттаниға 5 минуттай алға шығып алу үшін мүмкіндік беретіндерін айтады, бірақ қыз бас тартады. Қызға басқаларға жету қиынға соғады. Бірінші толқын кезінде ол тіпті тақтайға шығып үлгермейді. Есесіне Милана Бьорч бұл жолы үлкен балды иеленеді. Әйтсе де Беттани келесі толқынды өз пайдасына жаратады. Алана да басқалардан артта қалар емес. Беттанидің бірінші орынға жетуіне біраз балл керек еді. Осылайша қыз ең үлкен толқынмен жүздеспекші болады, бірақ толқын оған ешқандай мүмкіндік бермейді. Беттани құтқарушылардың көмегінен бас тартып келесі толқынға қарай бет алады. Бірақ Малина оған бұл толқынды бергісі келмейді. Алана Малинаның құрбысына кедергі жасауын тоқтатпақшы болып оны соғып жібереді. Осылайша ол жарыстан шеттетіледі, бірақ барлығы бекерге кетеді. Толқын Беттанидің тақтайын сындырып тастайды. Жағада Беттаниді журналистер қоршап алады. Олардың артық сұрағына жауап бергісі келмеген Беттани киімін шешіп қолын көрсетеді. Көліктің қасында қыздар Беттанидан қолхат сұрайды, бірақ көңіл күйі түсіп кеткен қыз оларға барлық тақтайларын таратып береді. Ол үшін енді барлығы біткен еді. Беттани әкесіне енді немен айналысатынын білмейтінін айтады. Ал әзірге ол өзінің әпкесі Сарамен бірге Таиландта цунамиден зардап шеккен адамдарға көмектесу үшін кетеді. Ол жерге барғанда ол аударылып жатқан ағаштарды, қирап жатқан үйлерді және де үйсіз қалып кеткен адамдарды көреді. Тұрғындардың бірі қызға осы апатта барлық отбасын жоғалтқандығын айтады. Сараның айтуынша бұл жерде көргендері Беттаниға өмірге басқа көзбен қарауға көмектеседі. Бұл жердегі адамдар енді судан қатты қорқып қалған еді. Беттани тым болмаса кішкентайларды суға үйреткісі келеді. Осылайша ол кішкентай қызды тақтайға мінгізіп үйретеді. Мұны көрген басқа балалар да олардың қасына келіп жүзе бастайды. Осылайша ол тек қана балаларға емес, өзіне де сенімділік сыйлайды. Үйге қайтып келген Беттани үйде толып жатқан оның жанкүйерлерінен келген хаттарды көреді. Оның сәтсіз қатысқан жарысының өзі оған ұқсаған көптеген балаларға үміт сыйлаған болатын. Беттани әкесіне келіп жарыстарға қатысамын деп шешкенін айтады. Бірақ алдымен бір мәселені шешу керек болады. Қыз үнемі тепе-теңдікті сақтай алмай құлап кете береді. Том бұл мәселені шешудің жолын тауып қызына жаңа тақтай дайындап қойған еді. Тақтай алғашқы сынақтан сәтті түрде өтеді. Қыз енді бір қолын жаттықтыра бастайды. Ол отжиманийлер жасап тепе-теңдікті сақтау үшін жаттығулар жасайды. Ақыр соңында ол бір қолымен отжимани жасай алатын жағдайға жетеді. Серфингтен ұлттық жарыс басталады. Қатысушыларға 25 минут беріледі. Осы уақыт аралығында олар максимум 10 толқынды ұстап қалулары керек. Жарыс соңында топтық балл жиналып, жеңімпаз анықталады. Әкесі қызына ең жақсы спортшылардың 6-шы сезімі бар екенін айтады. Осы арқылы олар толқынның қай жақтан қалай келетінін сезе алады. Әкесі қызының сондай спортшылардың бірі екеніне сенеді. Малина соңғы 3 жарыста да ең жоғарғы балды алып жеңімпаз болған еді. Біздің кейіпкеріміз ең жоғарғы балдарды жинап жарыстың соңғы кезеңіне жолдама алады. Онымен бірге жарыстың соңғы кезеңіне құрбысы Алина, әрине де Малина Бьорч өтеді. Жарыстың соңғы кезеңі басталады. Алина барлығынан суырылып алға шығады. Бірақ Беттанидің жағдайы қиын еді. Малина оның толқынын ұрлап алып, сонымен бірге қызды құлатып жібереді. Осыдан кейін Малина бірінші орынға шығып кетеді, ал Беттани болса соңғы орында болатын. Келесі толқында Малина 9,5 балл жинайды. Бұл бүгіндікке ең үлкен көрсеткіш болатын. Енді Беттаниға жеңіп шығу үшін 5 минуттың ішінде 2 толқын ұстап, соның ішінде 9,5 балдан жоғары балл жинау керек болады. Малина тағы да Беттаниға кедергі жасаған.
жақсы келеді. Бірақ Беттани оны алдап өтіп, толқынды ұстап 9,7 балл жинайды. Бірақ жеңіс үшін оған тағы бір толқын керек болады. Бірақ минут уақыт қалды, су тыныш еді. Бірақ Беттани бір нәрсені сезіп алдыға қарай жүзіп кетеді. Алыстан үлкен толқын пайда болады және де оның қасында Беттанидан басқа ешкім жоқ еді. Соңғы секундтар қалғанда Беттани толқынның ішінде мінсіз трюк орындайды. Беттани жеңіс үшін қолынан келгеннің барлығын жасайды. Бірақ төрешілер соңғы толқында уақыт болып қалғандықтан есепке алмайды. Осылайша халықаралық чемпион Малина Бёрдж болады. Все нормально, папа. Но они не засчитали. Я засчитала. Бірақ бұл Беттанидің ешқалай көңіл күйін түсірмейді. Ол енді немен айналысатынын өте жақсы түсінеді. Жарыс нәтижесінде Беттани 5-ші орынды алады, ал құрбысы Алана болса 2-ші орынға ие болады. Малина Бёрдж жеңісін өзінің ең басты қарсыласы Беттанимен бөлісетінін айтады. Жарыстан кейін Беттани өзіне ұқсаған мүгедек балалар үшін сұхбат береді. Ол сол күні орын алған қайғылы жағдай үшін ешқашан өкінбейтінін айтады. Егер осы жағдай болмағанда ол осыншама адамның махаббатына ие бола алмайтын еді. Беттани Хэмилтон өз арманын жүзеге асырып өте мықты серфингист болады. Және де ол келесі жылы чемпиондықты жеңіп алады. Сонымен қатар Алана Бёрдж та әлемге танымал серфингистердің бірі атанады. Ал достар, осымен мотивацияға толы керемет фильмімізде соңына жетті. Сізге берілген кез келген сынақтың шын мәнінде үлкен мүмкіндік екенін ұмытпаңыздар. Видео ұнаған болса, фильмді төмендегі комментарийда әдеттегідей 1-ден 10-ға дейін бағалап кетіңіздер. Және де келесі видеоларымызды жіберіп алмау үшін осы видеоға лайк басып, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Жаңа видеоларда кездескенше аман сау болыңыздар.